Сәлем баршаңызға, құрметті оқырмандар. Бұл видео рецептте сіздермен закваскадан жасалынған дәмді бауырсақ пен нанның рецептімен бөлісемін. Қараңыздар, үлпілдек бауырсақтар және де осындай жұмсақ, дәмі керемет болып шығатын нанның рецепті. Қараңыздар, өте пайдалы, адамның ағзасына ешқандай зияны жоқ. Нанның қамырына ешқандай да дрожж қосылмаған, екі ғана заттан дайындалған закваскамен ашытылған қамырмен дайындалған осындай нанның рецептімен бөлісіп тұрмын. Менімен бірге жасап көріңіздер. Парақшама тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Сіздерге пайдалы болса лайк басып, подписаться етіп кетіңіздер. Онда бастадық. Бізге бұл жерде жылы су, жылы сүт, ерітілген сары май, жұмыртқа, тұз, қант және де дайындап алған закваскамыз керек болады. Мына қарап тұрыңыздар. Осы көріп тұрған видеодағы заквасканы алдыңғы видеода көрсеңіздер болады. Қалай жасалыну керек екенін видео рецепт етіп шығарып қойғанмын. Барлығын түсінікті етіп, екі ғана заттан дайындалған закваскамыз. Енді істер алдында холодильникте тұрған болса, 1 сағат бұрын бөлме температурасына шығарып қоясыздар, қамыр илеместен бұрын. Енді бастадық. Ыдысымызға жылы суымызды, жылы сүтімізді және де тұз бен қантымызды салып, жақсылап араластырып аламыз. Бізде сүт пен су жылы болу керек, жаңа қантымыз бен тұз еру керек бізде бұл жерде қазір. Жақсылап араластырып аламыз. Араластырып болғаннан кейін тұзымыз бен қантымыз ерігеннен кейін жаңағы дайын тұрған закваскамыз саламыз. Қолмен жасалынған табиғи ашытқы. Барлығын сабаламыз. Сіздерге қанша салу керек, қалай істелуі керек, барлығыны описанияға жазып қалдырам рецепт бойынша. Енді біркелкі етіп жақсылап араластырып аламыз. Жаңағы закваскамыз сүт пен сумен жақсылап су сияқты болып араласып кету керек бізде. Енді кезек бізде жаңағы бір штук жұмыртқамыз бен сары майымызды сабаламыз. Тағы да жақсылап біркелкі болғанға дейін араластырамыз. Араластырып болғаннан кейін енді електен шығарылған ұнымыз дайын тұр. Міндетті түрде електен шығарамыз ұнымызды. Ұнымызды салып, жайлап, қамыр илеуді бастаймыз. Қанша ұн салыну керек екенін сіздерге барлығына полностью рецептін описанияға жазып қалдырам. Қолымызбен жақсылап қамыр илеп аламыз біріккенше. Бізде басында осындай сұйықтау қамыр болады. Қалған ұнымызды салып илеп аламыз. Бізде бұл басқа қамырларға қарағанда доп-домалақ тегіс етіп зуала болғанға дейін илемейсіздер. Бұл жерде бізде осындай қолға жабысыңқырау қамыр болу керек. Қалған ұнымызды салып, осылай араластырып илеп аламыз. Қанша грамм ұн кететінін барлығын жазып қалдырамыз сіздерге. Бізде осы жерде қазір осы қамыр көтеріліп ашып шықса, бауырсақ пен нан рецептін көрсетем. Осы бауырсақ пен нанны пісіретін боламыз. Тағы да кішкене 15-20 грамдай ұн саламыз. Жақсылап илеп аламыз. Ішінде ұнымыз түйір болып қалып кетпеу керек. Бізде осындай қолға жабысыңқырау қамыр болады. 2 ас қасықтай сұйық май құйып жібереміз. Енді сол сұйық май қамырға біркелкі сіңіп кеткенге дейін осылай тағы да қолымызбен илеп аламыз. Енді ұн салмаймыз. Бізде осымен қамырымыз дайын. Мына осылай өзі қолға жабысатындай қамыр болады. Уайымдамаңыздар, осы өте әдемі болып көтеріліп шығады. Енді 2 сағатқа жылы жерге крышкасын жауып, бетін жауып, жылы жерге көтерілгенге дейін қойып қоямыз. 1 сағаттан кейін ашып қарайсыздар, кішкене көтерілген болады. Сол кезде қайтадан суала етіп қайырып, бетін тағы 1 сағатқа жауып қоясыздар. 1 сағатқа жауып қойып, 2 сағатта міне бізде 1 рет қайырып, жаңағы қамырымыз 2 сағатта осындай керемет болып көтеріліп шығады. Қараңыздар. Қамырымыз дайын болды. Енді ыдысымыздан қамырымызды түсіріп аламыз. 2 зуалаға бөлеміз. 1 зуаласını бауырсақ етіп пісіреміз. 1 зуаласынан жаңағы үлпілдек нанымызды пісіреміз. Видеоның соңына дейін көріңіздер. Өте күшті бауырсақ пен нанның рецепті. Өте керемет болып шығады. Дәмі де, түрі де. 2 зуалаға бөліп аламыз. Қараңыздар, закваскамен қандай әдемі болып көтеріліп шыққан.
2 зуалаға бөліп алдық. Енді столымызға кішкене сұйық май жағамыз, қолымызға да жағып, жаңағы бауырсағымыздың қамырын түсіріп, қолымызбен жайып аламыз. Қамыр өзі осылай қолға жабысыңқырау қамыр болады бізде. Оған уайымдамаңыздар. Қолымызды кішкене майлап жеріп, осылай жайып аламыз. Un сүймейміз, оқтаудың қажеті жоқ. Бұл жерде қолымызбен осылай жайып аламыз. Бірақ осыны жайған кезде тағы қайтадан артына жиылып қала береді. Жайып кесіп аласыздар. Өздеріңіз қалағандай етіп, мен осындай кәдімгі ең оңай түрмен кесіп алдым. Осылай қиғаштап, қатты қалың болып баратса басып қойсаңыздар, кішкене тағы да жайылады қамырыңыз. Барлық бауырсақтарымызды кесіп алдық. Енді алдын ала сұйық майымызды құйып, табамызға қатты етіп қыздырып аламыз. Басында бізде майымыз әбден қызып тұрған болуы керек. Бауырсақтарды салғаннан кейін астыны жай етіп, асты үстіні барлық жеріні қып-қызыл етіп қызартып пісіріп аламыз бауырсағымызды. Басында міндетті түрде жаңағы айтып өткенде қатты қызып тұрса, түскеннен кейін жаңағы бауырсағымыздың қамыры салынғаннан кейін астын жай етесіздер. Сол кезде біздің бауырсағымыздың ішіндегі қамыр шикі болып қалмайды, іші полный пісіп шығады. Міне осылай қып-қызыл әдем болып шығады. Қараңыздар, қандай әдем болып пісіп шыққан, үлпілдек болып, дәмі де күшті, керемет болады. Осылай пісіріп аламыз барлығын. Қалған бауырсақтарымызды да тура осылай қайталап пісіріп аламыз. Дрожсыз да осындай керемет дәмді үлпілдек бауырсақтар пісірсе болады екен. Міндетті түрде дайындап көріңіздер. Заквасканың рецептін жаңағы алдыңғы видеода қойып қойған, көрсеңіздер болады. Барлығына пісіріп алдық. Балдарыңыз қалдырмай жеп қоятын болады. Дәмі ешқандай дрож салынбаған білінбейді. Қараңыздар. Бауырсақтарымызды пісіріп болғаннан кейін нанның рецептін көрсетіп өтемін. Қалай жасалыну керек, қалай пісіру керек екенін. Видеоның соңына дейін көріңіздер. Өте керемет болып шығады нанымыз. Алдағы уақытта осы закваскадан әртүрлі нандың, булочкалардың рецептімен бөлісемін. Парақшамнан алыстамаңыздар. Парақшамда тағы да көптеген рецептілер бар. Міне біздің бауырсақтарымыз дайын болды. Қараңыздар, жұмсақ болып шыққан, әрі дәмді болады. Енді сіздерге нанның қалай жасалу керек екенін көрсетіп өтемін. Жаңағы екінші зуаламызды алып, кішкене столдың үстіне ұн себеміз. Екінші қамырымызды алып, кішкене зуала жасап аламыз. Ұнмен араластырып. Бұл қамырда бізде қолға жабысыңқырау қамыр болады, сондықтан кішкене ұн сеуіп жібересіздер. Зуала жасап, бетіне сүлгі жауып, 15 минутқа бетін жауып тындырып қоямыз. 15 минут тұрғаннан кейін тағы да алып, тағы да бет тегіс болғанға дейін бір рет қайырып зуала істейміз. Осылай видеода көріп тұрғандарыңызда енді бізде беті тегістеу болу керек. Газ пісіп шыққан кезде де әдем болып шығады. Осылай қайырып бұрап тұрып, осындай зуалар жасап аласыздар. Разносымызға пакетімізді қойып, қағазымызды қойып, немесе қоймасаңыздар да болады. Бетіне ұн сеуіп аламыз, көптеу молдау етіп. Бетіне тағы да 15-20 минутқа сүлгі жауып, демалтырып қоямыз, тындыртып. 15-20 минуттан кейін осындай бізде керемет күшті болып көтеріліп ісіп шығады. Енді нанымыздың бетіндегі узорыны істейміз. Бетіне кішкене ұн сеуіп жібересіздер, жаңа сүлгіге барлығы жабысып қалғандықтан. Мен осындай кішкентай өткір пышақпен пайдаландым. Пышақтарыңыз неғұрлым өткір болса, әдемі сызылады. Біз не үшін кесіп алып жатырмыз? Жаңа қазір біз бұны биік градуста пісіріп аламыз. Сондықтан бірдесінен ісіп кетпеу үшін осылай кесіп тіліп аламыз. Лезвімен істесеңіздер де болады, өздеріңіз қалағандай етіп узор түсірсеңіздер болады нанға. Міне мен осындай етіп узормен тіліп алдым. Енді қызып тұрған ең биік скороспен 225 градуста
қызып тұр. Пешіміз 225 градусқа 10 минутқа бірінші басында пісіріп аламыз. 10 минутта бізде нанымыз осындай биік болып пісіп көтеріліп тұрады уже. 10 минуттан кейін градусын 200 градусқа азайтып жарты сағатқа пісіріп аламыз. 200 градуспен біздің нанымыз пісіп шықты. Қараңыздар, осындай биік, жұмсақ, топ-топақ болып әдемі болып шығады. Басында пісіп шыққан кезінде, ыстық кезінде қаттылау болады. 5-10 минуттан кейін өзі жұмсарады. Суығаннан кейін нанның ішін кесіп көреміз. Қараңыздар, өте жұмсақ, ыңғайлы, үлпілдек болып пісіп шыққан, арасының ешқандай жері шикі болып қалмаған. Осындай керемет жұмсақ нанымыз пісіп шықты. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Дәмі деген керемет болып шығады. Адамның денесіне зияны жоқ, пайдалы, дрожсыз осындай закваскамен нанның рецепті, бауырсақтың рецепті дайындап көріңіздер. Алдағы уақытта көптеген рецептілермен бөлісемін. Заквасканың рецепті алдыңғы видеодан көрсеңіздер болады. Парақшама тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Парақшамда тағы да көптеген рецептілер бар. Көрсеңіздер болады. Лайк басып подписаться етіп кетіңіздер. Сіздермен бірге болған Зұлқұмар. Барлықтарыңызға рахмет. Ас болсын барлықтарыңызға.